Aralmış'ta İslam Akbaratlık Ağırtuğu Barakşası osunladı. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Peygamber oğan Allah'ın iyiliği men selemi bolsun, ömrinden dersler toptaması. Ustaz Nursultan Ismağanbetulu. Bismillahirrahmanirrahim. Ahmadullah Rabbil Alemin. Salaten ve selamen alel meb'uthil emin. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ya madak maktav. Alemlerin Rabbisi Allah Ta'ala olsun. Adamzatın asılı. Süyüktü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed'ke sana salavatlar olsun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin peygamberliğinin 15-ci yıl, hicrettin 2-ci yılında bulan en sonu tarihtağı okuyalar ben, bugün hicrettin 2-ci yılını ayaktayımız inşallah. Sol hicrettin 2-ci yılı, miladi yıl sanavı boyunca 624-ci yılı bulan tağı bir geliyulü okuyanın biri ol, Şavval ayında, Ramazan'dan kiyin Şavval dursun be, Şavval'ın 6 günlük orazası değil miyiz o? Sol Ramazan'da Bedir bitti, Şavval ayı kırgın gizdi, ayet namazını okudu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. İslam'dağı tunguş. Sol ayet namazına deyin pitir sadakası verildi. Yendi, sol Banu Qaynuqaq degen Yahudilerin ülken tayfalarının biri. Banu Qurayza, Banu Nadir degen sekti. Ülken tayfası, ülken degen de bul öte ülken. Sebep bulardın jaungerlerinin sanı, halkı emes, jaungerlerinin sanı şıkkan kezde 700 erkek şıkatın boğan eken. 400'ü sauttı, 300'ü kadimbidey. Kural sayманы мен дайын соғысқа сондай болып шыға деген. Демек, мықты Мәдинадағы ең батырлы батырлары көп, ең жаңағы экономикалық жағынан өте мықты тайпа осы Бану Қайнуқа деген тайпа. Сол Бану Қайнуқа Пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллям Бәдір соғысынан келгеннен кейін Бану Қайнуқа тайпасының адамдарының барлығын жинап айтады. Әй, Бану Қайнуқа тайпасы. Міне көрдіңдер, біздер аз болсақ та қандай үлкен жеңіспен келгенімізді Мәдинаға. Алла бізге жәрдем беріп жеңіске жеттік. Енді Құрайыштың басына келген нәрсе, сендердің де бастарыңа келмесін десеңдер, онда сендер де не істеңдер? Иманға келіңдер деді. Бұлардың ішінен бір жігіт тұрып айтты, "Ә, Мұхаммед" деді. Сен төбелесе алмайтын, қалай қылыш тасу керектігін білмейтін. Соғыстан айла шарғысы әдістері жоқ. Құрайышты жеңіп келіп, біз сияқты жігіттерге әңгіме айтпақшысың ба сен дейді. Қараңыз ә, мықты. Сөздерін қарасай, ауыр. Біз сияқты жігіттерге әңгіме айтпақшысың ма? Олар өңшең жаң қарны дәу, төбелесе алмайтын, қылыштаса алмайтындар ғой олар. Соларды жеңіп келіп тұрып бізге мынадай әңгіме айтпасың. Мына сөзден кейін бұнша соғыс жариялап жіберуге болады ғой негізі. Бірақ Пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллям істемеді. Ішінде қалдырды барлығын. İşinde bup tüyüp kaldırdı. Kelip tur. Ana aşuumen şeşim qabılda jibersinçe. Dürüs emes ol? Peygamber salsam hiç qaşan aşulanıp oturup, biruwdi emotsiyalanıp oturup şeşim qabıldamagan. Jäne bizge de sonu ösiyet etken. Son mine şeşim qabıldamaydı, biraq içinden qatty qınjılıp qalat bulardın sözlerinin awırlığına. Bular eldin arasında anday ängime, mınanday ängime o istemegen joq bul Yahudilerdin. Sonday biqsitip Бетіне келіп кейбір нәрседе айтпаса да артынан бықсытып жүрген кезінде күндердің бір күні Бану Қайнуқақтың базарында бұл өзі бұл тайпа зергерлікпен айналысатын болған негізгі мына шаруашылығы зергерлік бұйымдар, қару-жарақтар, ыдыс-аяқтарды жасап базарында сатады екен. Бану Қайнуқақтың базары Мәдинадағы ең үлкен базар. Бану Қайнуқақтың базары Мәдинадағы ең үлкен базар болып есептеледі. Сол базарда саудаларын жасап отырады. Мұсылмандарды көрсе жек көреді. Ішінен бірдеңелер тіріліп кете ме сондай. Сөйтіп күндердің бір күні бір мұсылман әйел орамал таққан Бану Қайнуқақ базарына келіп саудасын жасап, анау мынау зергерлік заттарын алып, сөйтіп бір жаңағы зергердің алдында отырған кезінде бір артына шығып күлгісі келеді ғой жаңағы нелер, яхудилер, Бану Қайнуқақ яхудилер. Сөйтіп ана айелді отырған кезінде байқатпай мына көйлегін столға байлайды. Сауда тұратын зат тұратын столға.
Сөйтіп, жаңа айыл алды бердісін қылып болғаннан кейін орнынан тұра берген кезде не істейді? Әуреті ашылып болады айылдың. Сонда айылға айыл шыңғырып айқайлайды. Дәл сол базарда жүрген бір сахаба бар екен, сол мұсылман, анау көретті жаңағы киімін байлаған еркекті келіп өлтіреді. Ана жердегі базарда отқан яхудилердің барлығы жабылып мынаны өлтіреді. Бұл хабар қаяққа жетеді? Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямға жетеді Мәдинаға. Мәдинаның ішінде емес, мына яхудилер әр жеріне бұрыш-бұрышына қоныстанып алған яхудидің айналасына, нелердің, Мәдинаның айналасына. Сол хабар Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямға жеткен кезде сахабалардың барлығын ертіп алады да Бану Қайнуқақтың қамалына барады. Аналар деген қамалдарда да едәуір үлкен жаңағы 700 жігіт қару-жарақ сайманы мен сахадай сай тұр. Бірақ Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям келген кезде не істейді? Үрейленіп қамалдарынан шықпай қалады. Маған өзге пайғамбарларға берілмеген 6 қасиет бар дейді Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям. Солардың бірі не? Айшылық жерден дейді. Айшылық жерден менің жауымның жүрегіне Алла үрей салады дейді. Көрдіңіз ба? Жердің бетінің барлығын маған мешіт қылды деген сияқты жаңа хадисі бар ғой Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям. Міне сол жаңа Бану Қайнуқаға Мұхаммед келе жатыр әскерлермен деген кезде жаңа кім аналармен ба соғысқан, бізбен соғысып көрсейші деп тұрған жігіттер ғой. Қамалдарынан шығармай қалған. Қорқып, дірілді, үрей салып қойған Алла жүректерін аналардың. Өзімен өзі үрейленіп, қамалдарының есігін жап, 15 күн бойы Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям оларды не істейді? Хасарахум дейді, яғни қоршап тұрды дейді. 15 күннен кейін ішінен бір яхудиді шығарып үлкендерінен. Ей Мұхаммед, келісейік деп айтты дейді. Жоқ Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям, келіспейміз. Сонда мына жақтан Абдулла ибн Убай ибн Салул деген кісі бар. Кім беді бұл мұнафықтардың басшысы? Көрдіңіздер ма? Сол мұнафықтар бұл Хазраж руынан жаңағы енді ол мұнафықпын деп айтпайды ғой. Сол Хазраж руының адамдарының баяғыдан Бану Қайнуқақпен несі бар екен? Одақтастық келісім бар екен ғой. Сол одақтастық келісімді ортаға қойып, Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям келіп айтады: "Ей Алланың елшісі, хайырлы жақсылық істеуші кісілерден бол. Бұлар бізді надандық дәуірінен бері қорғап келе жатқан араб жаңағы қызылдан да, сарыдан да, қарадан да қорғап келген кісілер еді. Сондықтан ей Алланың елшісі, бұларға бір жақсылық жаса" деді ғой. Кеше ғана өзінің исламды қабылдап тұрғаны бұның. Бәдірде жеңіп, Пайғамбар жеңіп келгеннен кейін амалсыздан исламды қабылдады. Болды, басқа шығатын жер жоқ. Міне сол Абдулла ибн Убай ибн Салул Пайғамбарға осылай келіп айтқан кезде Пайғамбар салсам бұлай бұрылып кетті дейді. Абдулла ибн Убай ибн Салулден. Анау былай келіп манжетін жармасып алған ғой Пайғамбарым. Бір кезде Пайғамбарым жаңағы былай болса былай қолын ішіне тығып отыр. Ей Алланың елшісі, маған қарашы деп былай жұлқылайды дейді Пайғамбарым. Жібер мені дейді Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям. Ана қарату үшін сауытының ішіне қолын тығып жіберген дейді Абдулла ибн Убай ибн Салул. Сонда Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям енді оны мұсылманша мәміле жасап отыр. Біледі оның мұнафық екенін. Мұсылманша мәміле жасап жақсы деп айтты дейді Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям. Жақсы. Онда бұлар қамалды тастап кетсін барлығы дейді. Ішіндегі бүкіл қазына байлықтарын бәрін тастасын, кетсін дейді. Я, одан да жақсы бір не жоқ па, шешім жоқ па, Аллаң елсін. Жоқ, одан да жақсы. Мына жерде Убада ибн Самит деген сахаба отыр. Убада ибн Самит деген сахаба. Ол да солардың одақтасы мыналардың. Қараңыздар, екеуінің айырмашылығын қараңыз. Анау аналар шығып кетсе, Бану Қайнуқаққа бірдеңе бола қалса ертең, өзіне қосылатын Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямға қарсы жұмыс істейтін адамдар не болып қалады? Азайып қалайын деп тұр. Ал шынымен иман келтірген Убада ибн Самит радиаллаһу анху, "Ей Алланың елшісі" дейді, "мен өзімді ақтап алмаймын бұл жерде" дейді. Алла және оның елшісі қалай шешім қабылдайды? "Менің одақтасым болса да маған қызық емес, солай шешім қабылданады" дейді. Екеуінің сөзін қараңыз, екі түрлі. Сонымен Пайғамбар салсам жаңағы шешімді айтқаннан кейін деп жаңағы қиратамыз деп атқандардың барлығы сүмірейіп аттарына мініп түйелеріне мініп кетті Шамға дейін. Мәдинадан шығып Шамға қарай кетті. Әзриат, Әзриат деген жерге Шамның бір сондай жеріне жетті. Жетем дегенше біраз өлді дейді. Ана қыбарып тағы да өлді дейді жаңағылардың, Бану Қайнуқақтың. Сонымен бытшыты шығып кетті.
Tam jaksı Medine'de ömür sürüp jatkan adamdır. Sonundan kalımlar ne deydi tarihçiler? Tunguş red, tunguş red. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem men Yahudilerden arasındaki kelisimde buzgan tayfa bul Banu Qaynuqah deydi. Medine'ye kelgen kezde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Yahudilermen, müşriklermen barlığımen kelisim ornatıp aladı, zan jasaydı. Айттым оны өткен алғашқы сабақтарда Мәдинаға келген кезде. Сол келісімді не істеді бұлар? Өздері бұзды. Пайғамбар сасын бірінші боп бұзған жоқ, аналар өздері бұзды және Пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллям оларға бірінші боп тиіскен жоқ, қаншама ауыр сөздер айтса да. Өздері тиісті, өздері не болды? Көрдіңіздер ме, табиғаты қандай яхудилердің? Құйтырқылыққа, жаңағы сатқындыққа, іші өшпенділікке сондай бір толқ қылған лағнетке ұшыраған қауым. Сол яхудилер кетті, Пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллям сол жердегі бүкіл олжаны иемдені, Бану Қайнуқақтың бүкіл олжасын иемденді де, хумс дейді, бестен бірін мұсылмандарға, бестен бірін Алла және оның елшісіне деді, қазыналар үйіне яғни, қалған төрт бөлігін сол жорыққа қатысқан бүкіл сахабаларға бөліп берді Пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллям. Мен бұл Бану Қайнуқа жорығы Шауал айында Рамазаннан кейін Бадр шайқасынан кейін болған тарихта тұңғыш рет келісімді бұзған тайпаның басынан өткен оқиғасы. Одан кейінгі оқиға дәл осы жылы болған. Бұл Шас ибн Қайс әл-Яхуди. Бұл Шас ибн Қайс деген көрмеген бәлесі жоқ кісі бұл. Яхудилердің үлкен шалдарынан қаусақ болған шал, бірақ ана ішіндегі нәрсесі жатқызбайды анан. Бірде сахабалар, ансарлық сахабалар, енді өздерімен өздері Бәдірден келгеніне отырып әңгіме дүкен сөйтіп құрып отса, бұл Мәдинада екі тайпа бар, дұрыс па? Аус және Хазраж. Аус және Хазраж. Сол екі тайпаның жігіттері бір-бірімен былай қоян қолтық араласып кеткен әңгімелесіп отыр. Бір кезде Шас ибн Қайс жандарынан өтіп кетті ғой. Ох, деді, мынау баяғы бір-бірімен төбелесіп жүрген тайпалар ғой, деді. Бұлар деген жақсы бір-біріне қатты бауыр басып қапты, қазір көрсетемін, деді. Қасындағы қызметші жігітке айтады. Барда сен Яум Буас дейді, Буас күніндегі өлеңдерді айтып бар дейді. Буас деген Пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллям Мәдинаға келмей тұрған кездегі Аус пен Хазраждың арасындағы үлкен шайқас. Қаншама мың адам қаза болған. Екі тайпаның арасында. Сол екі тайпаны қаржыландырып бір-бірімен төбелестіріп отқан кім еді? Яхудилер өздері сауда істеп отыратын болған. Мыналарға процентке ақша беріп төбелестіріп қояды маған бір-бірін. Сол әрекетін қайттан бастағысы келіп Шас ибн Қайс оңбаған сұрқия. Сол жаңағы келіп жас балаға айтады, барда оларға Буас күніндегі, жаңағы соғысқан кездеріндегі өлең жолдарын айт дейді. Ана бір-бірін өлтірген кезде ауыр-ауыр сөздер айтқан ғой. Бұлар өзі жаңа ділмар халық қой, арабтар сол кезде. Құран сол ділмарлықты сындырды ғой келіп, ең ол аяттармен. Сол сөздер, ал әңгімелесіп отқан адамдар ғой, бір кезде жаңа келіп бастады кішкенде әңгімен басын ұшын бастады. Мә, Буас күні андай болды, мындай болды. Бір кезде жаңа ансарлық сахабалар әңгіме айтып отқандар мынаның ішіне кіріп кетеді ғой жаңа жігіттің әңгімесінің ішіне. Бір кезде ана жігіт сол кездегі өлеңдерді жібереді анау. Ондай бүйткен еді, сүйткен еді деген сияқты өлеңдерді. Сонда жаңағы ансарлық сахабалар не істейді? Бір-біріне бір кезде жаңағыдай қылыш көтере бастайды кәдімгідей. Ашуланып кеткен. Хазраж мына жаққа шық дейді. Аус мына жаққа шық дейді. Жаңа әңгімелесіп отқандар ғой бір-бірін бәрі. Әлі сахабалар не? Әлі кемелденбей жатыр. Әлі кемелденбей жатыр. Жаңа ғана әңгіме дұрыс әңгіме айтып отқандар, осылай аусына қашып бір-біріне қылыш көтеріп, бұлай болмайды, соғысатын жер харрам болсын дейді. Жаңа Мәдинаның ішінде соғыспай ақ қой, харрамға барып соғысайық дейді. Баяғы не дейді, кепкен жараны тырнады дей ма, не дейтін еді, қатқан жараны тырнады дейді ғой. Сол қатқан жараны тырнап жараның аузына ішіп жібереді ғой жаңағы оңбаған. Сөйтіп бұл хабар Пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллямға жетеді. Хазраж мен Аус бір-бірімен бөлініп, Харранда төбелесейін деп жатыр екен деген хабар жеткен кезде Пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллям мұхажирлік сахабалардың барлығын ертіп алады да, дереу сол жерге барады. Барса кәдімгідей аналар атпен, мыналар атпен келіп тұр, қылыштарын көтеріп алған соғысайын деп тұр. Сонда Пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллям айтады: "Ей ансарлықтар", дейді. "Мен сендердің араларыңда бола тұра. Сендер баяғы надандық дәуіріндегідей, күпірлік кезеңіндегідей қайтадан өздеріңнің сол күйлеріңе қайтпақсыңдар ма? Мен әлі сендердің араларыңдамын. Мен дүниеден өтіп кетіп болмаса екен бұл. Мен тірімін ғой әлі сендердің араларыңда.
деген сөздерді айтады пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям. Сонда жаңа Аус пен Хазраждың сахабалары, ансарлық сахабалар жылайды еңкілдеп пайғамбар самана сөзінен. Шынымен де біз я Алланың елшісі ана бір оңбағанның сөзіне еріп кетіппіз. Бізді кешір я Алланың елшісі. Ей Аустық бауырым, сен мені кешір. Ей Хазраждық бауырым, сен мені кешір деп жылап барлығы бір-бірімен істейді. Қайтадан құшақтасады. Бұның болғаны да дұрыс болма деп қоямын. Бұл ертең бірнеше жылдан кейін болғанда немесе пайғамбарсам дүниеден өткеннен кейін болған онда бұл сорақы болатын еді. Бұлар бір көріп алды да пайғамбарсам тірі күнінде бір көріп алды. Демек бұл нәрсе болмайды екен. Надандық дәуірінің не екен бұл? Қалдықтар. Бар ма әлі сахабаларда? Бар. Әлі сахабалардың кейбірі арақ ішіп жүр. Әлі арақ харам қылынған жоқ әлі. Алғашқы бір екі аяттар түсті араққа қатысты. Бірақ әлі нақты толығымен харам етілген жоқ. Көрдіңіз бе? Әлі не? Әлі кемелденген жоқ сахабалар. Бірақ тәрбиелену үстінде, тіктелу үстінде, тәктелу үстінде сахабалар. Мінекей сол Шас ибн Хайс оңбаған жаңа яхудидің құйтырқы әрекеті осымен іске аспай қалды. Ол іске асырам төбелестірем деп ойлады, бірақ болмай қалды оның ойлаған нәрсесі. Осылайша пайғамбар салсам бұл нәрсеге де нүкте қойды. Одан кейін сол пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям Мәдинаға жаңағы Бадр шайқасынан келгеннен кейінгі болған оқиғалардың бірі бұл Абу Суфиан ибн Харптың несі жорығы Мәдинаға, Сауиқ деген жорық. Сауиқ жорығы. Сауиқ жорығы Хиджреттің 2-ші жылы Бадр шайқасынан кейін болған оқиға. Бұл қалай болды? Абу Суфиан ибн Харп меккелік. Кешегі керуенмен өтіп кетті ғой мынақты. Бәдір шайқасы соның кесірінен болды ғой негізі. Солай ма? Керуенмен өтіп кетті. Айтты, қайта беріңдер деді. Басында келіңдер, ойбай, Құрайш мен мұсылмандар Мұхаммед мен не қылып жатыр әскермен деген адам ғой. Сол Абу Суфианның баласы Бәдірде қаза табады. Сол Мұхаммедтің бір адамын өлтірмейінше немесе бірде біреуіне зиян бермейінше оның сахабаларының мен үстіме жүніптіктен ғұсыл құйынбаймын дейді. Түсінікті ғой? Жүніптіктен ғұсыл құйынбаймын. Фиққа қайдай кішкентай. Тарихтан фиққа ауысамыз. Демек, арабтарда исламға дейін әйелімен жақындасқан кісінің ғұсыл алуы не екен? Әдеттегі нәрсе екен. Оны ғибадат деп қарамайды, бірақ әйелімен жақындасқан еркек те әйелден істей деген су құйынып алады екен. Бір шайын болады екен. Бұл со әйелмен жақындасып қойған, бірақ үстімен істемеймін дейді. Ғұсыл құйынбаймын дейді. Қашан Мұхаммедтің бірде бір несіне зиян бермейінше дейді. Сөйтіп қасына өзімен бірге 200-дей адамды ертіп алады. Я, 200 адамды ертіп алып Мәдинаның сыртындағы үлкен-үлкен жартастардың артында отырып, не істейміз, не істейміз деп ақылдасады. Сөйтіп түн батқан кезде Хуйяй ибн Ахтаб деген яхудидің үлкен басшыларының бірі тайпаларының Бәни Надир тайпасының басшысы соған барып не істейді? Соған барып жаңағы кіруге рұқсат сұрайды үйіне түннің ішінде. Сонда ол есігін ашпайды. Сөйтіп те Салам ибн Мишкам деген кісінің үйіне барады яхуди. Сол есікті ашады түннің ішінде. Абу Суфианды үйіне кіргізді. Мәдинаның ішіне кіріп кетті Абу Суфиан. Ешкім білмейді. Ішіне кірді, ана екеуі әңгімелеседі, бұған шарап құйып береді жаңағы яхуди. Арақ ішкеннен кейін буындары босап, әңгіме күшті көрбейді түннің ортасына дейін. Сөйтіп бұлар пайғамбарымыздың не істеп жатқанын айтады. Басқаларының хабарын айтады. Осылай барлығын айтып отқан кезінде Абу Суфиан айтады, бүгін мен бір зиян беруге келдім Мұхаммедке. Не істеймін деген кезде бұл Мәдинаның сыртындағы жаңағы құрмадан жасалған үлкен бір шағын аудан бар екен, соны өртеуді нұсқайды ғой. Сөйтіп бұл шығып өзінің жігіттерін, жаңа 200 жігітті ертіп келеді де Мәдинаның сыртындағы бақшаларды өртейді. Ауылдармен қосып түннің ішінде адамдардың бәрі тәтті ұйқыда. Сол жерде жаңағы қасарысқан ансарлық бір сахаба шығады ішінен, көріп қалады бұларды. Ансарлық сахабаны өлтіріп тастайды. Қасында бір досы бар, оны да қосып өлтіріп тастайды. Екі адам бірге өлтіріп тастайды. Сөйтеді де бұлар деген ұсталмау үшін бүкіл жылдамдықты салып қойып қашады ғой. Жаңағы 200 әскермен Абу Суфиан барлық жылдамдықты салып пайғамбар салсамға жеткен кезде бұл хабар дереу аттарын ерттеп пайғамбар салсам бұның артынан қуады. Сөйтіп жете алмайды. Пайғамбар салсам бұны
biraz yerge deyin koyup barat. Mineki sauik deyip yazıp koydum. Mine strelka turgan yer. Osu burışka deyin kuat. Bir neşe kilometr kuyup ketedi. Bırak bular ustatpay. Ana zıldamdık degen. Kaşkan adam kaç çıkıyor ma? Kuğan adam kaç çıkıyor ma? Kaşkan kaç çıkıyor? İtten osup ketesin kiydi. Janım şuna görün kez. Dırs pa? Anamla itten osup ketemiz o. So mine kaşkan kezde janav. Ölüm periştesine kaşkan kusap kaşad anav. İt kuğan av deyim ya biraz adamda ya. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem jete almaytın biledi o. Bular sol kaşıp bara jatkan kezlerinde özlerinin jolda azık kılıp alıp kelgen talkan bar go. Mine jazıp koy. Talkandarın laktıra jan kerek go. Ana at jügüre almay baratkan kezde talkandarın laktırap tastap. Sonumen peygamber sallallahu aleyhi ve sellem olardan keşigip çıkıp jete almay kaladı da mine mına strelka turgan jerge deyin baradı. Ya mına strelkanın barlığın ustaz kaktan sızıp alıp otur, özü rahattan bir jerler tızıp koyup oturma deyip oylamaңыздар. Bul İmam Abul Hasan An-Nadawi degen ülken İslam'nın galımı var. Mufakkir İslami deyip, filosof galım ülken dana kisi. Sol kisinin Sira Nabawiya degen kitabından alıngan jäne Şawqi Abu Halil degen tarih ğılımdarının doktoru var ülken Şamdağı. Sol kisinin Atlas Sira Nabawiya degen kitabı var. Paygamber sallallahu aleyhi ve sellem ömrinin atlası degen. Sol kisinin kitaplarından alıngan. Sızıp alıp ne deyip otur, kaqta bir deyip deyip aytpaңыздар. Sol kalay sızıp otur, däl solay kılıp koyup koydum men de. Mine Sawiq däl osı jerge deyin paygamberden koyup keledi de jañağı jete almaytın bilgenden keyin anlardın talkandardı, jañağı arpalardın barlığın jıynap sahabaların birge qaytat. İşinde tağı bir deyin tüyip qalat. Sahabanı öldürüp sat. Sol jorık ne deyip atalgan eken tarihta? Talkan jorığı deyip atalgan eken. Bardı, anların laktırıp etken talkandarının barlığını jinadı da sahabalar Medine'ye qaray alıp qaytdı. Ne bul tarihta talkan degen atpen qalgan eken. Odan keyingi däl osı jılğı eñ soñğı jorıqtıñ biri bul El-Kudr degen jorıq. El-Kudr Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ga Banu Sulaym mine tağı da sızıp koydum. Banu Sulaym jäne mine jerde Ghatafan deyitin ru bar, arabtardıñ ülken ruu. Sol iki ruh Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı kol jinabatır degen әңгімеге жетет Мәдинаға. Sol кезде Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem birden өзінің 200 сахабасын ертіп алып Әл-Кудр деген жерге қарай дереу барады. Аналар жиналмай тұрып бару керек. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem бұл әдісі сондай. Аналар жиналбасын күтейік деген жоқ. Бірден тойтарыстан шығып жаңағы Tutkuyıldan deydi o ya. Tutkuyıldan şabul jasap sol jerge bargan kezde anaların barlığı tım tırakay kaşadı o jaña. Medine'ye şabul jasayın dep atır degen tayfalar. Tım tırakay kaşat Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ol jerde 3 gün boyu tıraktaydı. Arabtardıñ barlığı estisin deydi. Arabtardıñ barlığı estisin. Adeti sonday Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir jerge barama sol jerde jeñiske jetemi 3 gün tıraktaydı. Arabtardıñ barlığı esitti, o Muhammed mine Kudirge kelipti, Ghatafan kaşıptı, Banu Sulaym kaşıptı degen әңгіме барлығына жетіп болған кезде Peygamber salsam sol жердегі малдар мына 500 түйені иеленген дейді. 500 түйе Peygamber salsam иеленіп сөйтіп Мәдинаға қарай қайтқан екен. 500 түйенің 5-тен бірі кімге? Кешегі Анфал сүресінің үкімі бойынша 5-тен бірі Алла және оның елшісіне. Kalgan tört bölügü sol zorukka katısqan kişilerge. Her sahaba neşe tüyeden aldı? 2 tüyeden aldı. 400 o endi. 500 tüye iyemdendi. Kelgen 200 sahaba. Her kaysı 2 tüyeden aldı o. Her sahaba 2 tüyeden alıp solay Medine'ye kaytadan oraldı. Endi qarañızlar. Әңгіме тарап атырма Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem jäne musulmandardıñ osınday şabuldar bolıp jatır eken. Жан жаққа кім қастандық ұйымдастырады, соған қарсы осындай болып жатыр екен. Кешегі Бану Қайнуқақтың шаруасы анау кетіп жатыр ма әңгімелер? Әңгімелер кетіп жатыр араб жазирасында. Мұсылмандардың қауят шаукат уху дейді. Қалай аударса болады мына қазақшаға? Күшіне мініп жатыр мұсылмандар. Жайлап-жайлап айдарынан жересіп жатыр мұсылмандар. Міне осы кезеңдерде енді мына Қараңыздар енді осы Мәдинаға келген кезде Пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллям айттық Мәдинада неше топ адам бар еді дедік. Неше топ адам бар еді дедік? 3 топ адам бар еді дедік.
Medine'de İslam'ı kabuldagan ansarlık sahabalar jene müşrikler, Araplar kabuldamagan jene Yahudiler. Şimdi Medine'de budan bulay törtü bük bitti. Adamların tobu törtke aynalıp bitti. Bedir soğusu men. Bu ne? Müslümanlar, münafıkta, müşrikler, Yahudiler jene törtüncü top kosuldu bu münafıklar. Hicret'in ikinci yılı törtüncü top payda buldu. Bu münafıklar. Allah Ta'ala onlarda Kur'an'da El-Münafikun degen sürede bayındık bitken jağdayların kanday olatın. Bu kette. Yende Hicret'in üçüncü yılına kiremiz. Hicret'in üçüncü yılı ikinci yıl osumen ayaqtaldı. Ya, negizgi okuyaların barlığını aittik. Üçüncü yıl bu Zü'amr jorga. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hicret'in 3. yılı Muharram ayında, Muharram bu alqaşqı aylarının biri, Muharram ayında özünün sahabalarımen birge Medine'nin sırtındağı Zü'amr mineki. Medine'nin sırtında solüstük şığısındağı Banu Sa'labe jäne Banu Muharib degen iki taypanın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin Kalasının sırtındağı ауылдық жерлердің барлығын шабуылдап жатыр, шабуыл дайын деп жатыр деген хабарын естіп, Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям өзінің әскерін ертті. Бұл әскерде 450 сахаба болды дейді. 450 сахаба, бұл деген сөз дейді. Охот пен Бадрдің арасындағы ең көп сахаба қатысқан жорық. 450 сахабасымен Зу'амр деген жерге барды. Барған кезде жаңағы барда жолда бара жатқан кезде Жаббар деген бір құлды кездестіреді. Сол құл жол көрсетеді бұларға қызметші сол жаңа Зу'амр Бану Са'лаба тайпасын жеріне апарады. Пайғамбар салсам келе жатқандығын есіткен әлгі елдің тұрғындары тау тасты аралап қашат барлығы. Жаңа тура жаңа өткен күдір жорығы сияқты. Олар да қашып кетті елдерін тастап, бұлар да қашты. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям сол жерде бұрынғыдай 3 күн емес, жер алыс болғандықтан енді бұл жерде 1 ай тұрды дейді Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям. 1 ай тұрып, сол жердегі бүкіл олжаның барлығын емденіп, Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям қайтадан Мәдинаға қарай қайтты. Мәдинаға қарай келген кезде яһудилердің ішінде өте сымбатты, қатын құмар, тілі деген не дейді жаңа? Тілімен ора-қоратын ғой. Тілімен ора-қоратын бір яһудилердің үлкен бір беделді адамы бар, ол Каб ибн Ашраф деген кісі. Сол Каб ибн Ашраф кешегі Бадр шайқасынан кейін бешара меккеліктерге барып жылап, еңіреп ойбай-ай, бұл не болды? Ана Мұтталиб деген бір кісінің үйіне барып анау өлді ма? Ойбай-ай, мынау өлді ма? Ол да өліп қалды ма? Ойбай-ай, аналарға бір жаңағы шынымен жанашып атқан адам құсап ағыл да тегіл аналарымен бірге жылап, еңіреп, енді қалай шыдап жатасыңдар? Шықпайсыңдар ма деп аналардың арасын естиді. Соғыстың отын қоздырады. Сол Каб ибн Ашраф Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямға, сахабаларға, сахабалардың әйелдеріне көшеде жүрген кезде тілімен шоқ тастайтын болған ғой. Барлығын дымын қалдырмайды. Оның тілінен сау қалған адам жоқ дейді. Сол Каб ибн Ашрафты Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям не дейді? Болды, шектен шықты дейді. Алла және оның елшісіне ол тіл тегізді дейді. Сол Меккеде жүріп айтады дейді жаңа Каб ибн Ашраф. Құрайштар сұрайды ғой енді. Я Каб, сен енді былай діннен хабарың бар, яһудисің ғой енді сен, бірдеңе білесің ғой бізге қарағанда. Біз дұрыс жолда жүрміз ба? Меккеліктер, мүшриктер әлде Мұхаммедтер дұрыс жолда жүр ма дейді да иман келтірген аяқтағылар. Сонда Каб ибн Ашраф біліп тұрса да не деп айтады дейді? Сендер аналарға иман келтіргендерге қарағанда сендердің жүрістерің дұрыс деп айтады екен. Қараңыз, біліп тұрып солай деп айтады. Сондықтан Аллах Тағала Ниса сүресінің 51-ші аятында Әлем тара иләлләзіна уту насиба минәл китап юминуна біл جبتي والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء اهدى من الذين امنوا سبيلا деп осы кісінің несін әңгімесін баяндады. Аллаһ Тағала Құран кәрімнің Ниса сүресінің 51-ші аятында айтты. Кітаптан өздеріне үлес дегендерден, яғни кітап иелерін
Tauratta biletin kişilerin içindeki biri. Kördün be deydi. Sol bir kişisini kördün be ey Muhammed. Olar jalgan kudaylarga jane şaytanga iman keltiredi. Jane munu men koymay kapirler jayından istiktiydi. Bular musulmandarga karaganda tura jolda dep, sindir tura joldasındır musulmandarga karaganda dep aytat deydi. Ayatta, buna Ka'b ibn Ashraf'a katıstı ayatta aytkan ya Allah Ta'ala. Bolma şikten çıktı mı? Şikten çıktı Ka'b. Yendi sazayın tarttırı kırık. Mine sol Peygamber sallasım sahabalardın barlığın jinekte kim Ka'b ibn Ashraf'tın sazayın tarttırat deydi. Sonda sahabalardın içinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin agenti bolgan. Tek kana mağızdı, belgili arnayı bir tapsırmalar men jumıs deytin bir sahabası atıp durat ol sahaba kelesi sabahta aytılat bırak. İnşallah. Subhanak Allahum bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Subhanak ve etûbu ileyk. Allah razı olsun.